Барахолкадағы жанат деп аталатын мына базарын саудагерлері кәсіпперін әлде мамыражай дөңгілетіп отыр. Олар бұл сауда орының кезінде заңсыз басып алынғаны және дәл қызыл сызықтың үстінде орналасқанынан да бейхабар. Оның сүрлетіндігі жөнінде соттың шешімі биыл шілде айында шыққанына қарамастан базар басшысы саудагерлерге құлақ қағыста жасамапты. Керісінше жылдың соңына дейін жалдау ақыларын жинап алған. Соттың шешімін бар екен біле тұра жаңа кісі сатушылардың сөзінше ол кісі декабрьға шейін аренда жинап алған. Хотя білет соттың шешімі бар екен. Бірақ не үшін өйтіп жинап алғанын білмеймін ол кісіні. Жаңағы сатушыларда жаңағы бізге ренжіп отыр ғой, бізден ақшасын жинап алды, арендінің ақшасын жинап алды деп. Телефон арқылы ауырып жатырмын деп сылтауратқан базар басшысы жұмыс орнына келуден бас тартты. Алайда ол жауапкершіліктен қаша алмасы анық. Жанат жауапкершілік шектеулі серіктестігіне келген сот орындаушылары базардың сүрлетіндігі жөніндегі ескерту қағазын әкімшіліктің өкіліне тапсырды. В связи с тем, что дорога будет расширяться. Солтүстік айналма жол жақта орналасқан базарлардың көбіне олардың сүрлетіндігі жөнінде ескерту берілді. Қазір Барыс, Аягөз базарлары сүріліп жатыр. Бұл бағытта жұмыстар жүргізілуде. Барахолкадағы 17 базар Жетісу ауданына қарасты болса, оның 6-ауын, яғни Жетісу, Жеңіс, Ақжар, Барыс, Аян, Аягөз базарларын 1-ші желтоқсанға дейін сүру туралы шешім шығарылыпты. Тағы 4 жеке кәсіпкерге ескерту берілген. Ал сот шешімі шыққан базарлар 10 күннің ішінде бұзылатын болады. Бірақ сатушылар жұмыссыз қалмайды. Олар солтүстік айналма жолының батыс бөлігінде былтыр салынған өжет базарында саудасын жалғастыра алады. Олар 10 мың саудагерге дейін қабылдаймыз деп отыр. Шаһарда осында тағы да жаңа сауда орталықтары ашылуда. 2011 жылы, 2012 жылы сол базар иелеріне біз қаланың әкімдігінің атынан хат жаздық. Сол жолды босату үшін және өздерінің базарларының аумағында қазіргі заманға сай, жаңа өртке қарсы, санитарлық эпидемиялық жағдайға қарсы болатындай сонда ғимараттар салып, сатушыларға да, сатып алушыларға да ыңғайлы ғимараттар салу жөнінде хат жазылған. Қаланың бас жоспары бойынша солтүстік айналма жол кеңейтіледі. Бұл транзиттік жолда кептелісі орын алмас үшін оның екі жағынан қосалқы жолдар салынады. Ал жаяу жүргіншілер үшін транзиттік жолдың үстінен 5 аспалы көпір тұрғызу көзделуде. Сондай-ақ тікелей осы базарға қатынау үшін Барахолканың шығыс жақ бетінен, яғни Рысқұлов көшесінен үлкен Алматы арнасына дейін жаңа жол салынбақ. Қазіргі таңда Сауран, Болашақ, Сәлем базарларының эскиздік жобалары бекітіліп қойылды. Құрылыс келер жылдың 1-ші қаңтарында басталуы шарт. Жоспар бойынша Барахолканың орнында жаңадан бой көтерген базарлар бір жылдың ішінде халыққа қызмет ете бастайды. Әлия Алмаутова, Жәнібек Бимағанбетов, Алматы телеарнасы.